Қанға сіңген құндылық. Ақиқақы Мұхтар Шаханов төрт ана атты өлеңінде әр қазақтың арқасынан демеп жүрір басты құндылықтар жайында айта келе, туған жері, түп қазығы, айбыны, туған тілі, мәңгі өнеге айдыны, жан байлығы, салт дәстүрі тірегі, қадамына шуақ шашар үнемі, және туған тарихы деп жырлайды. Бұл айтылған құндылықтарымыз қазақ халқының тегеурінді тірегі, ұлттың кескін келбеті. Туған жері жоқ халық, тамырсыз ағаш, ал туған тілі жоғалған елдің өзі де жоғалады. Дәстүр салтымыз, ішкі болмысымыздың айнасы десек, сан ғасырға жалғасқан тұңғиық терең тарихымыз, ұлтқа рух беретін ұлы жолымыз. Қазақ халқының ислам дінін қабылдағанына 1200 жылдан асты. Содан бері дін мен дәстүріміз бір-бірін ығыстырып шығарған жоқ. Керісінше, тонның ішкі бауындай жарасып, құстың қос қанатындай қатар дамып келеді. Дін мен дәстүр қашанда бір-бірін қуаттап, ынтымақ пен бірліктің сақталуына, бабаларымыздан қалған асыл құндылықтардың өркендеуіне, кейінгі ұрпақтың болашағы жарқын болуына, өткенді ұмытпай, ұлттық ар-ожданының жоғалмауына шақырады. Дін мен дәстүр үлкенге құрмет көрсетіп, тіпті алдын кесіп өтпеуге үндейді. Өкінішке қарай кейінгі жылдары түрлі ағым белең алып, құнды дәстүрлерімізді жоққа шығаруға барынша үгіттеп, жағымсыз жолға бастады. Әке-шешесі намаз оқымаса кәпірге шығарып, оларға дөрекі сөйлейтін болды. Дәстүрімізге балта шапты. Біз мұндай теріс іс-әрекетке тосқауыл қойып, діннің дұрыс бағытын насихаттауымыз керек. Қашанда дін мен дәстүрді ұштастыра отырып, жас ұрпақтың санасын оятуға, бастысы дініміз бен дәстүріміздің жоғалмауына, оған ешкімнің кедергі жасамауына атсалысуымыз қажет. Қасиетті Құранда: «Ей адамдар, мен сендерді бір еркек, бір әйелден жараттым, және сендерді бір-бірлеріңді танысын, бір-бірлеріңді білсін деп ұлттар мен ұлыстар еттім» дейді. Алла тағала бізді қазақ қылып жаратқаннан кейін, оның аманатына қиянат қылмай, ұлттық болмысымызды сақтау, сондай-ақ бір-бірімізді танысын деп жаратқан өзге ұлт өкілдерімен тату қарым-қатынас орнату, зайырлы еліміздің әрі мұсылман халқымыздың қанға сіңген құндылығы болуы керек.